Бұдан былай барлық деңгейдегі сайлау жаңа талапқа сай өтеді. Халықтың бағасын бағамдау үшін бюллетенге бәріне қарсымын деген жазба енгізіледі. Мұнымен қоса саяси партиялардың мәжіліске өту шегі төмендетілді. Енді бұрынғыдай 7 емес 5% дауыс жинаса жеткілікті. Бүгін төменгі палата президенттің тапсырмасына қолдау танытып, ауыл әкімдерін сайлау бойынша заң жобасын мақұлдады. Биыл 836 ауыл әкімі ауысады, өйткені қызметтік өкілеттілік аяқталады. Орнына келетіндерді енді мәслихат емес, халық сайлайды. Сайлау алдағы 2 жыл республикалық бюджеттен, ал 2023-тен бастап жергілікті жерден қаржыланады. 2021 жылда ауыл әкімдерін сайлау өткізу үшін 4,8 миллиард теңге керек. 2022 жылда сайлауды өткізу үшін 3,1 миллиард теңге керек болады. Әкім лауазымына өзін-өзі ұсынуға саяси партиялар атынан түсуге де болады. Егер екі жағдайда да үміткер болмаса, онда аудан әкімі кандидат ұсынуға қақылы. Бірақ саяси додаға сайлаушылардың жалпы санынан 1% қол жинағандар ғана қатысады. Осы тұста бір гәп бар. Бүгінгі талқыланып отырған заң жобасында қол жинауды регламенттейтін бапта қолы бар. Бірақ қасында төлқұжаты өзінің жеке басын куәландыратын құжаттың нөмірі жоқ. Сәйкестендіру мәселесі мынау сайлау комиссиясына үлкен қиыншылық туғызады деп ойлаймын. Осыған байланысты депутаттар өздерінің түзетулерін енгізді. Сайлаудың жаңа талабына сай бюллетенге бәріне қарсымын деген графа енгізіледі. Мұндайда дауыс санау бойынша қарсыласынан басым шыққаны жеңіске жетеді. Егер тең түссе, сайлау қайта өтеді. Заң жобасы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес әзірленді. Осын барлығы мемлекет басшысының саяси жаңғырту бастамаларын заң жағынан қолдауға арналған тағы бір нақты қадам. Халық үніне құлақ асатын мемлекет ретінде біз, қоғам, түрлі санаттағы адамдардың пікірімен санасуға мүдделіміз. Демек, бәріне қарсы графасы арқылы көзқарастар алуандығын дамытамыз. Жұртшылықтың ашық ойын біліп, саяси партиялардың рөлін зерделеуге болады. Жалпы мәжіліс сайлау туралы заң жобасының 70% нормасына түзету енгізді. Жаңа құжатта сайлаудан жеңген әкім жұмысына бірден кірісіп кете алмайтыны жазылған. Ол аудан әкімінің нұсқауын күтуі керек. Ал бұған қатысты түйткілдер бұрыннан реттеліп қойған. Тек оны үкімет негізге алмай отыр.